Сегодня четвертый день забастовки в Жетыбае. Более 500 нефтяников Вестойл продолжают забастовку. Чтобы унизить бастующих, сломить их волю, власти нашли штрейкбрехеров из Курыка. В самом Жетыбае предателей не нашлось. Лан тыңдап отқан билік жоқ, бастысы өзінің жұмыстары жүрсе болды. Үкімет, үкіметтің көпті бар, көпті бармайды да, мен оңбаймын. Если кто не знает, штрейкбрейхеры – это те, кто помогают подавить забастовки, занимая места бастующих. Штрейкбрейхеры сегодня демонстративно на глазах у бастующих проехали на машинах Вестойла. На бастующих это не повлияло, скорее вызвало злость и желание идти до конца, до победы. Вчера председатель правления Казмунайгаза Макзум Мирзагалиев заявил, что требования нефтяников Вестойл не будут удовлетворены. Мирзагалиев известен также тем, что в свою бытность министром энергетики пытался повысить цены на газ, что впоследствии в январе 2022 года спровоцировало большие волнения в Казахстане. Бастующие нефтяники записали сегодня свои ответы Мирзагалиеву. Если Макзум Мирзагалиев не будет служить народу, пусть освободит свое место. Мирзагалиев откровенно врет, говорили нефтяники одному из любимчиков Токаева. Марат Макзум штитин барго. Халыкка жумуш жасамайтын болса, орындарың босатын, тастаң. Посмотрите выступление бастующих в Вестойле и поддержите Жетыбай. Давайте не будем уставать поддерживать тех, кто сейчас борется за свои и ваши права. Ассаламу алейкум, казах елі. Мына жа интервьюге бізде кеше Казмунайгаз генеральный директоры Макзум Маратович деген кісі сұхбат берген екен тілшілерге да. Бұл жерде мынандай мәселе айтылғанда, мына Казмунайгаздың басшылары мен Вестойл жұмысшыларының арасынан шыққан делегат жиналыс жасап, келісім комиссиясына отырды деп. Сол келісім комиссиясында бұлар сол жерде шешімге бәріне келіскен, бірақ сол какой-то образом осындай жағдайлар болып жатыр деген сияқты қылып, сондай түсінікте сұхбат берген. Бұл жерде премиер жаңағы келісім комиссиясында қатысқан жігіттер бармыз үш жерде, соның біреуі мен. Бұл жерде жаңағы хаттама жайлы айтылған 15-ші наурыз 2023 жылы болған зат туралы айтылған хаттамада. Бұл жерде айтылған жаңағы біздің үш талапқа Казмунайгаз қарастырылмайды, ИСОТ қарастырылмайды, сосын техниканың жаңартуы қарастырылады деген. Сондай жауап берді сол жерде Казмунайгаздың действительно басшылары. Бірақ ол жерде біздер ешқандай олардың жауаптарына қанағаттанбайтынымызды жеткіздік. Шешімді шығарған шешімдеріне келіспейтінін жеткізіп, сол жерде әркім осы жерде қатысқан халықтың атынан шыққан өкілдер өзінің қарсылығын айтты действительно. Бірақ енді соған қарамастан мына Казмунайгаз басшылары бұл жаңағы құжаттарды бұрмалаумен әлі жағаласып жатыр халықпен да. Бір шешім шығарудың орнына бұлар сол біздің құжаттарымызды бұрмалап, негізі бұлар келісті деп. Былай айтқанда осы қазақ еліне айтарымда, өзіңнің айтып тұрған сөзіңді жоққа шығарып тұр да, былай айтқанда да. Бұл деген сенімсіздік тудыртып тұр да. Сен бір сөз айтсаң, жоқ, сен оны айтқан жоқсың дейді да. Бізде мына жерде деген саналы адамдар ғой, ақиқат көзі ашық адамдар, айтқан сөзін құлағы естиді, не айтқанын біледі. Өйтіп мына халықтың арасына іріткі тудыру, білдей Казмунайгаздың генеральный директоры іріткі тудырып тұр да осындайда. Өздері шешімге келісіп қол қойды, бірақ сол шешімге қарсы болып мына жақтан халық болып тұрып жатыр деген сияқты түсінікте жіберген да. Бұл жерде 15-ші қарашада наурызда жасалған 2023 жыл хаттамасы біздің қолымызда. Егер любой мына Казмунайгаз жұмысшыларынан келіп, жұмыс берушілерден келіп бізден түсінік сұрайтын болса, біз как положен құжаттарымыздың бәрі дайын, түсіндіріп беруге дайынбыз. Просто мынандай халықтың арасында іріткі тудыруға болмайды деп ойлаймын. Бұл адастырушылыққа апарып жатыр да. Халықты типа мына 500 адам адасып басқа жаққа лағып жүр деген сияқты әңгімеге келтіріп тұр ғой мына сұхбатында да. Бізде есіңізде дәлелдеріміз бар, келіп құзырлы органдардан келіп тексеріс жасаймын десе де құжаттарымыз түгел дайын. Сол татуласу комиссиясында мен де болдым.
o yerde şişim tapkan yok biz eşkanday. Bizler şu yerde kattamada karşılık sözümüzde dalildep kol koygan biz. А булар астына өздерінің шешімін шығарып, біздерді келісі қылып жіберіп отыр. Жалған ақпарат таратып отыр. Үкімет басына да, халыққа да сөйтіп отыр. Бұл жерде ешқандай шешім тапқан жоқ. Еңбек инспекциясына да бердік. Бұл жерде де шешім тапқан жоқ. Бұларды жалған ақпаратпен біздің үстімізден әртүрлі не ақпараттар таратып отыр. Оның бәрі өтірік. Біздерде қағаздарымыз бар. Екі жақты алдық қағаздарды. Қазір татуластыруда да еңбек инспекциясында да олар тек біздерді жаманатты қылып көрсету сөйтіп сондай немен жүріп отыр олар өтірік жалған ақпаратпен үкіметке де солай есеп беріп отыр өтірік ешқандай бір шешімге келмей жатыр біз Қазмұнайгаз басшыларына жалпы халықтың атынан ескертеміз сендерде ресурс бар мойындаймыз оны халыққа қарағанда сендерде ресурс бар барлық нені ақпаратты қозғай аласыңдар бірақ өтініш мына дұрыс кәдімгі шындыққа жанасатын ақпарат таратайық халықты адасып былай да былай бастарын айналдырмай қойық қарапайым в общем қарапайым былай түсінікпен алғанда применительный деген төрелік қой арбитраж деп айтады да применительный келіскен зат болатын болса арбитражға бармайды ғой деймін да арбитраж не үшін керек ол үшін применительный келіскен зат болса арбитраж содан кейінгі сатыға өтпейді ғой содан ақ түсінікті ғой деймін да мына марат мағзұмыш дейтін бар ғой халыққа жұмыс жасамайтын болса орындарыңды босатын тастан орын басшылары бар орындарын босатсын мына жұмысты иә мына соңына шейін барамыз енді біздер енді тұрамыз да қанша сосын мына түнгі соттар деп қойыңыз сосын сот деген 8 сағат жұмыс жасамай ма түнгі сағат 12-де келіп соттың решениесімен шықты деп өтірік әңгіме айтпай соттың атынан да жалған ақпарат үкім шығарып жүр бұлар өздері халықты қудалауды тоқтатсын ассалаумағалейкум қазақ елі мен жаңағы кешегі мағзұм мырзағалиевтің берген сұхбатына мен жауап қайтарғым келіп отыр өйткен себебі ол кісі айтқан жаңағы жеке меншіктерді қазмұнайгазға біз ала алмаймыз олар жаңағы бөтен жеке меншік оларды біз кіргізе алмаймыз деген сөзіне біз жауап айтқым келеді өйткені біз мына отырған Вестойлдың бұрынғы ұжымдары әуелде ОТК штатында болған қазмұнайгаздың штатында болған бір жаңағы алдау сырқау себептермен біз дейтін жаңағы гараж жабылады банкрот болады деп бізді сенімгерлік мекемеге алдап сулап шығарып жіберді сол себепті біз дейтін жаңағы қазмұнайгаздың штатында болған адамдар ал ана жаңағы мағзұм мырзағалиевтің айтып отырған сөзі ол өтірік сөз ол өтірік алдап отыр оларға или қазмұнайгаздың жаңағы мағзұм мырзағалиевқа қазмұнайгаздың басшысы қасанып өтірік мәлімет беріп отыр жалған мәлімет беріп отыр өйткені біз ОТК штатында болған жігіттерміз мына ұжым ОТК штатында болғанбыз соны алдау сырқаумен Вестойл штатына өткізіп жіберген сосын тағы айтарым мен кеше арбитраж отырысында болдым мен жаңағы наблюдатель ретінде болдым сол кезде мына комиссия мүшелері жаңағы жұмысшылардан шыққан комиссия мүшелері ештеңеге келіскен жоқ ештеңеге де қол қойған жоқ бірақ сол ана қағаздарды белгісіз себептермен ол өздеріне қаратып өздеріне ыңғайлы қаратып қойып жаңағы келісті деген әңгіме айтылып отыр бұл жерде а бұл жерде жаңағы жұмысшылардан құрылған топ комиссия ол ештеңе қағазға ештеңе де қол қойылған жоқ